212-ші E-класс 2009-2016-ға дейін шығарылып, W124-тің мұрагері атанды. Шөбересі әйгілі бабасының атына кір келтірген жоқ бекен, бүгін зерттейміз, сараптаймыз бұл теріс драйвына. Баршаға сәлем. Мұна менің инстапарақшам, жазылып қойыңыздар. Уақыт берейін біраз, жазылып қойыңыздар. Не үшін 124-пен салыстырдым? 2009-да бұл модель шыққанда немістер, мінекей, нағыз E-класс осы, біраз жетілдірдік деп, 210 мен 211 нашар шыққан мойындағандай. E-класты жетілдіру бағдарламасы ұзаққа созылған. Серия алдындағы модельдер 36 миллион шақырым жүріп өтті. Зауытта 17 мың виртуалды 150 шынайы краш-тест өткізілген. 212-ші шанақты публика бір түрлі қарсы алды. Қырлы дизайнды Lexus GS-пен салыстырғандар шеф-дизайнер Гордон Вагенерді жұмыстан қуу туралы өтініш жазды. Айтпақшы, 1995 жылы Бадырақкөз E-класс шыққанда да фанаттар боғын пышақтаған. 2009-да 12-шінің өндірісі басталған соң 3 жылдан кейін оптиканы бір блокта біріктіретін осы шамдар пайда болды. 2013 жылғы рестайлингті әшем фейслифтинг деп айтуға келмейді, машина сонысымен есте қалды. Жаңадан жасалған бас оптика мен хай-тек стиліндегі шанағы басты кетірген салонда қиғаш сызықтар консерватизмді ығыстырды. Немістер сұр пластиктан құтылып, әдемі меңгерік орнатты, осының барлығына 1 миллиард евро кеткен. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking... Бірден айтайын, мотордың беріктігі орташа, неге екенін қазір түсінесіздер. Европада, Ресейде дизельді модификациялар көп сатылған, бізде 90%-дан астамы бензинмен жүреді. Бұның ең осал тұсы газ үлестіру механизмінің шынжыры. Индексі M271-1.8 турбомоторы 184 жылқы береді. Турбинасы 200 мың шақырымға дейін шаршамай үрлейді. Өзгермелі температура үшін май фильтрінің пластик стақаны жарамдығын жоғалтады. Мерс инженерлері бір қатарлы жұқа шынжыр орнатқан, тұрақты түрде 60-70 мыңды ауыстырмасаң, ескі велосипедтік сияқты таяды. Артынша клапан мен поршынның жыныстық қатынасы моторды капремонт қапырады. Рестайлдағы 2 литрлі M274 турбо төрттігі де алысқа бармады. 100 мың шақырымда шынжыры созылып ұшады. Майға тәбеті жақсы, яғни күтімді қажет ететін мотор. Жігіттер, осындай бизнес-класс седанның егері атану үшін кәсіппен алысу керек. Бизнесмен қазақ жігіттерімен таныстыруды жалғастырам. Ассаламу алейкум. Әділбек Glass Solution компаниясының басшысы. Плиссе деп аталатын маскит сеткісі Қазақстан нарығында жаңа өнім. Алюминий материалынан жасалатын жеңіл ыңғайлы маскит сеткісі аз уақыт аралығында трендке айналды. Glass Solution компаниясының жемісті жұмыс істеп жатқанына 8 жыл болды. 7000-нан астам клиент сенім артып ризашылық білдірген. Әділбек, қазір тауарларыңызға сұраныс қаншалықты болып жатыр? Сұраныс өте жоғары. Қазақстанның түкпір-түкпірінен заказдар түсіп жатыр. Компанияның айлық табысы қанша? Шамамен 5 миллион мен 8 миллионның арасында. Естуімше, серіктес болам деп қызығушылық білдірген адамдарға оқыту курсын бастапсыздар. Айтпақшы, Олжас Оқас деп келген клиенттерге біз 20% жеңілдік беруге дайынбыз. Ең алдымен құндылықтарын айта кетсем, біріншіден біз осы маскетін сеткіні қалай құрастыру керек, қалай қою керек, соны үйретеміз. Екіншіден клиенттерге қалай сату керек, қалай жеткізу керек, соны үйретеміз. Үшіншіден біз осы салаға қажетті құрал-жабдықтармен өзіміздің оқушыларымызды қамтамасыз етеміз. Қазақ кәсіпкерлеріне осылайша қолдау білдіреміз. Glass Solution-ның нөмірі мен инстапарақшасы жазылған. Әдеке, сіздерге сәттілік. Ал біз шоуды жалғастырамыз. Сіздерге де сәттілік. Кеттік. Екі литр турбо болса да тамаша жүреді. Прикин алты горшок қалай жетектейді. Оның проблемасы да сол. Шынжыры кетеді. Мерседес фанаттары біледі ғой. Соңғы итерациясы қатарлы 6 цилиндр күшті жасалған. Ауру емделді. 3 литр турбо сила. 3 және 3,5 литрлі моторда Porsche группасымен аса проблема жоқ. Ал 5 сатылы автоматы сенімді әрі берік кейін шыққан 7 G-Tronic, яғни 7 сатылы гидротрансформаторлы классикалық автомат одан да
шыдамды болып шықты. Өткенде мен көрсеткен 2014 жылғы Камридің өліп қалған салонымен салыстырғанда жер мен көкте әрине. Бір жылы шықса да, екеуінің сапасы әртүрлі болғандықтан әртүрліше сақталған. Мына жерде бәрі жұмсақ, тактильді ләззат сыйлайды. Мынау ионды плазмалы шаңдатпа емес, нағыз алюминий, суп-суық, жаңа кондер істеген ғой. Консерватизмнің сарқыншағы. Оң жақта мынандай батырмалар бар. Телефонның функциясына жауапты және радионың баптауларына бейімдейсіз. 12-ші ешканың мультимедиа мониторы заманауи тұтынушыны қызықтырмайтын шығар. Қазіргі айфонның экраны әлдеқайда үлкен бұдан. Сенсорлы емес әрине. Колонканың дыбысталуын осы жерден реттей аласыз. FM станцияларды таңдауға болады. Ал системаға кірсеңіз, тек қана сағат баптауы. Әрине, әлдеқайда қымбат модификациясында дистроник, адаптивті круиз-контроль, қауіпсіздік системаларының мәзірі шығады, бірақ стандартты базалық нұсқада ол жоқ. Машина зауыттан шыққанда жасырын бокстың қақпағы лыпылдап жақсы ашылып жабылатын қазір көмек қажет етеді. Радиостанцияларда мына джойстиктің көмегімен таңдауға болады. Шынтақ тіреуші әдеттегідей Мерседестің стилінде екке бөліне башылады. Ортадағы сағат премиалдықтың белгісі, сенің атаңның шоқасында тура осындай болған. CD плеер, орындық жылыту түймелері, парктроник қосу сөндіру, экорежимінің батырмасы, екі аймақтық климат контроль түймелері, айна жылыту, терезе жылыту сияқты батырмаларды байқадым. Мультирольда, мультимедиа батырмалар және дауыс ассистенті болған сияқты кезінде. Орындықтары жартылай механикалы, жартылай электрлі. Арқа позициясымен биіктігін осылай реттеуге болады, ал алға артқа жылжытылуы мынандай механизмнің көмегімен іске асырылады. Орындықтың жады да жоқ. Өйткені бұл E200. E300, E400 емес, E200. Мына панельдің астындағы электронды блоктар коллекциясы ылғалдың кесірінен қуа бастайды. Білесіздер ғой, Алматыны кейде топан су басып тұрады. Тереңдеу көлшіктен өткен кезде және моторды жуғанда абай болу керек. Механикалы реттелетін бел тіреуші консерватизмге меңзейді. Бірақ маған ұнап тұр, өйткені бұл ешқашан сынбайтын механизм. Бүйірлік тіреуіштер томпақ екен, отырғанда жаның жай табады. Қараңыздаршы, былғарысы не деген сапалы, 14 жылдан бері бір бүжір әжімі жоқ қой. Саймандар панелінде 3 құдық, 3 колодца. Ортадағысы спидометр, оң жақта тахометр, сол жақта су температурасы мен сұйық отын көрсеткіші. Спидометрдің ортасында шағын монитор интеграцияланған, бұл маған қатты ұнады. Таза Мерседестің стилі, тіпті графикасы 13-тікіне ұқсас. Селектор интрегі оң қолдың жанында әрге салғанда камера қосылады. Қараңыздар, көрсетілім сапасын. 2014 жылы Мерседес потолоққа жеткізген ғой. Бля, айналар жынға тиеді. Тым көрінбейді ғой. Еще сол жақтағысы үлгейтіп көрсетеді. Пайда жоқ бірақ. Осы буындағы ешканың рөліндегі электрокүшейткіші мазганы майыстырмайды. Алайда M271, M272 дегі гидрокүшейткіші ресурспен мақтана алмайды. Жалпақ дөңгелек орнатылғанда торабына салмақ түсіп, рейка, тяга, наконечнигі кетеді. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my success has only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. Түх, жүріс байсалдығын айтсаш, 212-ші жұмсақтығымен әйгілі. 18 дюймдық дискімен де жақсы жүреді ғой. W210, 211-де алдын қаспасы қосы интеректі, ал мынада Макферсон орнатылған. Максималкада пневма бар, бірақ 100-150 мың шақырымнан кейін істен шығады деп естідім. Алайда ресурсын километрмен емес, машинаның шыққан жылымен өлшеу керек, өйткені баллондар уақыт өте келе тозады. Бұл қатты күтім қажет етеді. Not a secret that you have been fearing the shit that I'm on, so you back to the bragging and boast, but I'm in a class of my own. I heard they checking for me, no one checking on me, so W124-тің шөбересі антикоррозиясымен мықты. Бояуы тамаша. Шіркін Lexus Merc-тен үйренсе ғой. Гальваникамен өңделген металы жақсы шыққан, қанаттар мен капоты алюминий, яғни 212 татпасудан қорықпайды. Ал егер татпасса, ол машина апатқа түсіп нашар жасалған деген сөз. Декормен проблема бар. Алюминий детальдары, хроммен қапталған планкалары, молдингтер, радиатор торы тұнжырап өңін жоғалтады.
Фронтал терезе астындағы аквариум ағынын арығын жиі тазалау керек. Егер жапырақ лаймен бітелсе, электроника қуып кетуі мүмкін. Екінші қатар чек. Мерседес 2010 жылдары, жалпы 2000 жылдардың басында деп айтайықшы, барлығын жоян, массивті етіп жасаған, диваны ыңғайлы. Тұтқасы мығым. Есік ашу механизмін хрен сындырасын. Трансмиссия туннелі биік. Консольда USB порт бар деп ойлайсың ба? Атаң басы Бензима. Мынаның ішінде 12 вольттық адаптер немесе темекі тұтандырғыш. Шынтақ тіреуішінде бір емес, екі стақан қойғыш бар. Мінекейіңіз, шағын боксты ойластырылыпты. Бір сөзбен өте жайлы. Алғашқы 212-нің оптикасы қарайып, беті қатты сырылатын модернизацияланған шама ол проблемадан құтылды, бірақ 4 жылдан кейін мына диодтары күйіп, күндізгі жарық шама жанбай қалатын. Оригиналы 500 мың тұрады біреуі. Mercedes-Benz компаниясы мынаның бастапқы нұсқасының әзірлемесіне 2,5 миллиард евро жұмсады. Рестайлингке тағы 1 миллиард кеткен. Бұл ақшаға сол кезде астынадан LRT салуға болатын еді. Алды өзгеріпті, артын ұмытып кеткесіндер ме? А, немістер, бампермен оптикадан ғана ерекшелік байқадым, шанақтық панельдерші. Джиге, она қалтымаған мерспен жүрген. Жарысама, комментке жазыңдаршы. Сатып алайын 10 жылдан кейін, әзірше ақшым жетпейді. 12 жасар 12-шіні шамамен 6-7 лямға табасын, бірақ қалпына жөнге келтіру үшін 1-2 миллион сақтап қой. Мынандай рестайлингтің соңғы жылдары 13-14 миллионға бағаланған қуатталған AMG нұсқасының құны 25 лямға дейін жетеді. Қайсысын таңдаған дұрыс? Әрине, шолудағы сияқты рестайлинг нұсқасын. Маңдайындағы әдемі жылтыр жұлдыз әбігерге салмасын десеңіз, сатып аларды әбден тексеріп, диагностикадан өткізу керек. Сонымен 212-ші шанақтағы Mercedes E-класты аты аңызға айналған 124-пен салыстыруға келмейді екен. Ертерек шыққан 210, 211-ден жақсы екені айдан анық. Біле жүріңіздер, ескі премиалды көлік сатып ап, оған ақша салмау мүмкін емес. Келесі жолы теріз драйвта қандай көлік көргіңіз келеді? Пікір жазыңыздар, күтем. Аман сау болайық, осымен тәмәм. Flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.